Шығыс Қазақстанда балық шаруашылығы саласын бақылайтын инспекцияның материалдық-техникалық базасы нығайды. Инспекцияның автопаркі жол талдамайтын су жаңа 6 автокөлікпен толықты. Техникалар өңірдегі Алтай, Тарбағатай, Күршім, Көкпекті аудандары мен Павлодар қаласындағы бөлімшелерге табысталды. Қолданылатын арнайы көліктерді инспекторларға табыстаймыз. Сіздерге жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Осы мемлекет мүлкін дұрыста пайдалануға сіздерге тапсырамын. Ал енді қайырлы болсын. Соңғы жылдары балық шаруашылығын дамыту, оның қорын сақтауға мемлекет тарапынан ерекше көңіл бөлінуде. Биыл материалдық-техникалық базаны дамыту мақсатында салалық министрлік пен балық шаруашылығы тарапынан қыруар қаражат та бөлінген. Зайсан Ертіс облыс аралық балық шаруашылығы инспекциясына 6 дана жол талғамайтын дәл осындай соңғы үлгідегі автокөліктер берілді. Бұл көліктердің ерекшеліктері батпақта, қалың қарда жақсы жүреді. Бөлек жүк салғыш орны да бар. Ал осыған дейін мекемеде 33 техника болған. Оның өзінде жетеуі ғана жаңа. Ал қалғанның ескіріп тозығы жеткен. Дамир Хамидулин 8 жылдан астам уақыт балық инспекциясына қызмет етеді. Ол Самар, Көкпекті, Тарбағатай аудандарын қадағалайды. Жаңадан берілген техникалардың арқасында жұмысымыз алға басады деп қуанып отыр. Әсіресе жол жоқ жерде жұмыс көбінде. Жағада жүреміз. Жол жоқ жерінде жүріп болғаны мынандай міне мықты-мықты машиналар беріп жатыр. Соның арқасында жұмысым жүріп жатыр. Биыл 2023 жылы эхолот берді, планшетпен қамтыды. Тағы да көп бинокль, көп нәрсе берге береміз деген береміз деп жатыр мемлекет тарапынан. Жұмысымыз қазір жақсы. Қуанышты жайттың тағы бір куәгері Дастан Малғаждаров. Бұқтырма балық инспекция бөлімінің бас маманы берілген техникалар таулы аймақтарды қарауға қолайлы дейді. Қатонқарағай ауданы таулы аймақ болғандықтан жол талғамайтын машиндар алып жатырмыз. Бұл өткен жылы қайғы алғанбыз. Жаңадан балық шаруашылық комитетіне рахмет. Мамандар техникалармен танысып оны іске қосып көрді. Сондай алғаш рет қарда жүретін арнайы мынанда екі техникада табысталды. Бұның ерекшелігі мұздың жаңа қатқан кезінде автокөліктерді көтермейтін уақыттарда заң бұзушылықтарды болдырмау мақсатында инспекторлармен пайдаланылады. Қарда жүретін техникалардан бөлек мамандарға әуеде ұшатын қондырғылар берілді. Бұған дейін инспекторлар жаңа киім-кешекпен де қамтылған екен. Зайсан Ертіс облысаралық бассейндік балық шаруашылығы инспекциясы басшысының сөзінше, мекемеге әлі де 20 шақты техника қажет. Оперативтік жұмыстарымызды көбейту мақсатында бізге дрондар берілді. Ол өте жақсы. Дрондарымыз қазіргі күнде бізге комитеттен, балық шаруашылығы комитетінен бізге 4 дрон берілді. Қазір оның бәрі біздің инспекторлардың жұмыс барысында қолданылады. Ол өте жақсы, біздің жұмысымыздың нәтижесін жоғартуда бір өте үлкен жақсы бір қуаныш. Аймақ балық шаруашылығы үшін ыңғайлы. Дегенмен, тіршілік бар жерде заң бұзушылықтың да болатындығын ұмытпаған жөн. Бүгінде инспекцияларда жұмыс жоспарға сәйкес жүзеге асырылуда. Осыған дейін 1564 рейд жүргізілген. Нәтижесінде 1025 әкімшілік хаттама толтырылып, 22 миллионнан астам айыппұл салынған. Оның 20 миллионға жуық өндірілген. 4381 келі балық тәркіленген. 15 қылмыстық іс қозғалып, оның 13-і қаралған. Гүлдән Айдарқызы, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.